Ауыл елдің тірегі, мемлекеттің жүрегі. Сондықтан аймақтарды көркейту мемлекет басшысының басты назарында. Бүгінгі сайлау елді мекендерді көркейтуге бағытталған алғашқы бастама. Осылай деген Қазақстан Республикасының құрметті журналисі Байдулла Қонысбеков науқанға қатысты өз ойымен бөлісті. Жергілікті билік өкілін тікелей дауыс беру арқылы сайлау еліміздегі пилоттық жоба. Сайлау науқаны әсіресе халық көп шоғырланған оңтүстік өңірлерде қыза түсетін болады. Халықтың дауысымен креслоға отырған басшы қандай болуы керек? Бұл сұраққа талай әкімнің жұмысына көз куә болған ардагер журналист жауап берді. Демократияландырудың өзінің негізі халықтың қалауымен болу керек, халықтың айтқанымен болу керек. Ал халық кімді ұсынады? Ол қандай адам? Халық біледі өзі. Ал енді ауыл қазақтың жүрегі. Ауыл гүлденбей қазақтың тұрмысы жүрегі гүлденуі мүмкін емес. Тұрмысын жақсарту мүмкін емес. Ал енді сол ауылды жақсарту үшін білікті, білімді, іскер, шебер, одан кейін таза, адал азамат керек. Өзінің қалтасын ойламайтын, халықтың қамын ойлайтын азамат керек. Сондай азамат Құдайға шүкір Қазақстанда бар. Ауылдарда жеткілікті. Бірақ соны таңдай білу керек. Елді мекендерді көркейту жұмысы бірінші кезекте қаржы мәселесіне келіп тіреледі. Қоржыны бос, бюджеті солынға ауыл басшысының беделі де төмен болмақ. Себебі бір көшені жарықтандыруға қаржы жетпейтін ауыл округ әкімін халық қолдайды дегенге сену қиын. Қаражат деген мәселе өте көп нәрсені шешеді. Бұл ауыл әкімдігінің қолында адамның мұқтажын жесе шеше алатын қаражат болу керек. Егер ондай қаражат болмаса, әкімге кім барып, әкімнен кім не сұрайды? Өзі біреуден сұрап отырса. Сондықтан да биліктегілер, парламенттегілер, министрлер, одан кейін премьер-министрмен біздің президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы ауыл әкімдерінің қаражатын соның көзін тауып, бюджет мәселесінде өздері жаратуға мүмкіндігі бар жағдайды жасауы керек деп ойлаймын. Сонда ғана біз ауыл әкімдеріне арқа сүйей аламыз. Сонда ғана ауыл әкімдерін біз құрметтеп қадірлей аламыз. Еліміздегі 2345 ауылдық округтің 836-сында мерзімі толған әкімдердің сайлауы өтеді. Бұл ауыл халқы үшін үлкен мүмкіндік. Енді Шалғайдағы жұртшылық күнделікті мәселесін өзге емес, сол ауылдан шыққан азаматтар шешетін болады. Ең бастысы тұрғындар дұрыс таңдау жасаса болғаны. Кенжехан Дүйсенбі, Әли Мәлік, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.